Баршаңызға сәлем! Бүгін біздің сынақта Қазақстан нарығындағы ең бруталды пикап JAC T9. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Ұзындығы 5,5 метр, ал ені мен биіктігі 2 метрден астам нағыз рамалық пикап. But I'm only human after all. Артқы кузов ені 1,5-ға 1,5, арнайы зауыттан пластикпен және осындай стильді ролл-бармен жабдықталып келеді. On me. Ал жүрегіне келсек, JAC T9-ға арнайы жасалған 224 жылқының күшіне ие болған, жынданса 390 ньютон момент күш беретін жаңа қозғалтқыш және 8 сатылы автоматтандырылған қораппен жабдықталған. You believe. 'Cause only Оффроуд жиынтығы туралы айтатын болсақ, боялмаған аркалар, 18 дюймдік дискілер, темірден жасалған аяқ тіреуіштері, дифференциалды бұғаттау жүйесі және де true part time. People got the real problem. Жалпы, пикап философиясы жұмысқа арналған көліктер деп түсінеміз. Бірақ JAC T9-да утилитарлық шешімдер мүлде қалмаған сияқты. Мысалға, Apple CarPlay жүйесін қолдайтын 10,4 дюймдік мультимедиа жүйесі, 360 градус камерасы, электрондық панель, сапалы былғарыдан жасалған электронды орындықтар, өңделген алюминийдің имитациясы болса да, сәнді келтіріпті.